Түркістан облысында су спорты түрлерін әлемдік деңгейге көтеру мақсатында бірқатар жұмыстар жүргізілуде. Облыстық су спорты мектебінің басшысы Денис Шерменов жастар арасында осы бір спорт түрін насихаттау кеңінен жүргізілетінін айтады. Басты мақсат олимпиада және әлем чемпиондарын дайындап шығару. Возрастных подгруппах. Бұл жас өспірімдер болашақта біздің құрамада еліміздің атын шығарып жүрген спортшыларымыздың орнын басатын болады. Бапкерлердің бәрі іріктеуден өткен. Олармен бірнеше бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Су спорты түрлерінен қазіргі таңда өңірдегі бірнеше қалада дамытуды жоспарлап отырмыз. Жарысқа өңіріміздің Түркістан, Кентау, Ленгір, Шардара қалаларынан 180-ге жуық спортшылар қатысып бақ сынауда. Барлығының мақсаты жаһандық бәсекелерде үздіктердің қатарынан көріну. Солардың бірі Ердәулет Мақұлбеков. Өзім бұл спортпен 3 жыл шамасында айналысып келе жатырмын. Менің айналысатын спортым каноэ, бір ескекпен жүзу. Өзім Қазақстан чемпионатында 3-ші орын иеленгем, кандидат мастер спорта. Келесі енді өзіміздің алдыға қойған мақсаттарымыз. Чемпионат Азия, және де осы Қазақстан бойынша физический дайындықтарымыз мықты болса, алда қаласа әлі әлемді бағындырамыз деген ойдам. Су спорты түрлерден олимпиадалық спорт мектебінің ашық біріншілігіне 15 жасқа дейінгі жасөспірімдер қатысуда. Олар байдарке мен каноэда есу, академиялық есу, желкен спорты, жүзу мен триатлон секілді сайыстарда сынға түсіп жатыр. Аталмыш жарысы жоғары нәтижеге қол жеткізгендердің бірі Бекнұр Мақұлбеков. Әрбір сентябрь сайын Алматы қаласында осы жастар арасында жарыс болады, соған дайындалып жатырмыз қазіргі таңда. Бірақ бұған дейінгі жарыстарда біз бірқатар жүлделерге ие болған болатынбыз. Осы жылы біз бірінші орынды Шымкент қаласы иеленеді деген ойдамыз. Осы жастар арасында Қазақстан бойынша ұтсақ, содан кейін барып Азия чемпионатына дейінгі жүлделерге қатысқымыз келіп отыр. Түркістан облыстық су спорты мектебінің саңлақтары өткен жылдың қорытындысы бойынша республикалық, халықаралық жарыстарда рекордтық сандағы жүлделерге ие болды. Жалпы білім ордасы 366 медаль жиынтығын облыс қоржынына салса, оның ішінде 154-і алтын, 104-і күміс, 108-і қола медальдар.